Қызылорда облысының Жалағаш ауданы Аққұм ауылында 5 жасар Дарын түгел жоғалып кетті. Үйдің ауласына ойнауға шыққан бүлдіршін ұшты күйлі жоқ. 6 күннен бер баланы бүкіл ауыл аймақ іздеп жатыр. Балақай суға кетуі мүмкін деген болжам бар. Сырдария өзенінде сүңгуір қайықпен іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Анықтау кезінде Шіркейлік Аққұм ауылының жанынан өтетін Шіркейлік каналының жанында екі аяқты велосипедпен 5 жасар баланың киімі табылды. Бүгін 6-шы күн баланы іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біздің құтқарушылардан басқа өзінің ағайын туысқандары және сол Жалағаш ауданының күрішшілері өткені іздестіруге қатысып жатыр. 30 шақты адам.